Мегаполисте мектеп тапшылығы туындатпау мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Осы проблеманы шешу үшін 2028 жылға дейін 50340 оқушыға арналған 63 мектеп салу жоспарланып отыр. Бұл туралы оқу ағарту министрі Ғани Бизембаев Тың Шымкент қаласының тұрғындармен кездесуінде мәлім болды. Bilim Baskırması'nın başısı 2023 yılının korkutusu boyunca şamamen 20 000 okuşuğa arnalgan 23 mekte başlığa anlatıp ötü. Bu üç ausumda oktu meselesini şeşüge gömektesti. Karkın damp gelecekten demografiyanı eskere oturup, öngörde tağı da jana bilim beru nosandarını iske qosu josparlanuda. Onun içinde jaylı mektep ulttuk jobası boyunca 28 000 okuşuğa arnalgan 18 mektep bar. Sonmen qatar 9 bilim beru nosanında kürdölü jöndeu jürgüzüldü. Tağı 25'i 2025 yılga deyin jöndeledi. Bilim mekemelerindeki balalardın bilim aluına jaylı jäne kaupsız orta kalıptastıru. Osu bağıtta biz osu kelu arkılı Şimkent kalasındagı mekteplerdin balalardın sapalı bilim alu menen sanalı tärbiye aluına jasalıngan jağdayga biraz taldau jasau, tanısu jäne halkpen kezdesu arkılı kordalangan problemalardı estu arkılı оған тиісті шараларды қабылдау болып табылады. Бүгінгі күні білім саласындағы сапаны көтеруге қатысты бірнеше бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол бірінші кезекте мынау инфрақұрылымдық мәселелер. Өздеріңізге белгілі, биылдан бастап жайлы мектеп жобасы шеңберінде көптеген мектептер салу көзделуде. Мектепке дейінгі ұйымдарда орын тапшылығы мәселесі жоспарлы түрде шешілуде. Өткен жыл ғана 28 балабақша ашылып, мемлекеттік тапсырыс 3000-ға жуық орынға ұлғайтылды. Нәтижесінде мектепке дейінгі оқыту мен тәрбиелеу мен 2 жастан 6 жасқа дейінгі балалардың 95% қамтылды. Өз кезегінде сөз алған қала әкімі орынбасары Сәрсен Құранбек министр сапарының маңыздылығын атап өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы біздің мынау ұрпақтың саналы болуына, білімінің сапалы болуына, болашақта кәсіби маман болуына өте жаңағы ерекше мән беріп отырғандығын білесіздер. Міне Ғани Бектайұлы осы мемлекеттік саясат, мемлекет басшысы анықтаған саясатты, үкіметіміз анықтаған саясатты жүзеге асырып отырған үкімет мүшесі. Біздің Шымкентке де ерекше көңіл бөліп отыр. Соның бір айғағы іспеттісі, міне сіздермен кездесуге келіп отыр. Бүгінгі жиын барысында өзіңіздің көкелеріңізде жүрген сұрақтарға жауап ала аласыздар. Одан әрі кездесу сұрақ жауап форматында жалғасты. Барлық тілек білдірушілер ведомство басшысына өз сұрақтарын тікелей қоя алды. Олар балалардың қауіпсіздігі мен құқықтарын қорғауды қамтамасыз етуге, мектепке дейінгі орта техникалық және кәсіптік білім беруді дамытуға, инфрақұрылымды жақсартуға байланысты болды. Кенжехан Дүйсенбі, Руланы Рүстем, Ербол Мақашев, жаңалықтар.